Сәлеметсіз бе, құрметті көрермендер. Қостанай қаласының станционный кітапхана филиалы сіздің назарларыңызға тарихи таным, уақыт, оқиғалар, адамдар деген кітап көрмені ұсынады. Кітап көрме қазақ әдебиетінің үш әйгілі, аса көрнекті, әдебиетте белгілі із қалдырған жазушыларға арналады. Олар Ильяс Есенберлин, Сабит Муканов және Міржақып Дулатов. Ильяс Есенберлин. Его имя стоит в первом ряду гигантов творческой мысли казахской литературы и культуры. Он был выдающимся сыном казахского народа, очевидцем тяжелых испытаний и трагических переломов 20-го столетия, донесшим правду до наших дней. Ильяс Есенберлин впервые в казахской литературе сумел систематизировать отдельные исторические материалы сложнейшего периода расцвета и падения Золотой Орды. Автор с эпическим размахом отобразил реальный динамизм исторических событий, создал неповторимые образы людей Великой Степи той эпохи. Книги Ильяса Есенберлина были востребованы читателями всегда, и в момент появления, и много лет назад, и сегодня. Причина здесь простая. Он, вопреки запретам и наветам, первым смог показать своему читателю уникальную и достоверную картину полной драматизма семивековой истории казахского народа. Ильяс Есенберлин и сегодня остается не только первым, но и самым крупным историческим писателем Казахстана. Его больше других волновали судьбы стертых с лица земли городов. Он успел разгадать много тайн в прошлом Великой Степи и оставить хронологию событий нескольких веков, выделив наиболее знаковые фигуры. Незаслуженно менее известны другие произведения писателя. В 1967 году вышел роман Ильяса Есенберлина «Опасная переправа», посвященный тяжелой судьбе казахской интеллигенции в 20-е годы, о гонениях и несправедливостях, пережитых ею. В романе как бы воочию видишь живые образы Бернияза Кулеева, Махжана Жумабаева, Кабыша Шакаримулы. Для автора главной задачей было реабилитировать этих людей, которые были репрессированы как враги народа. Роман «Опасная переправа» – литературное произведение сильного нравственного накала. Пожалуй, одно из самых лирических произведений Ильяса Есенберлина – это роман «Праздник любви», который рассказывает о красивой любви двух молодых людей – Еркебулана и Жолдыз. Ильяс Есенберлин прозой стал заниматься довольно поздно, но за свою не очень долгую жизнь успел оставить 17 романов. Его книги переведены на 30 языков мира и были изданы миллионными тиражами. Произведения Ильяса Есенберлина будут переиздаваться снова и снова и никогда не утратят свою притягательную силу. Разве не в этом заключается истинное предназначение мастера пера? Сабит Муканов. Замечательный поэт, писатель, романист, литературный критик, ученый, классик казахской литературы XX века. Все, что было написано им, отражает все события и важные вехи исторического пути казахского народа. «Школа жизни». Под этим общим названием Сабит Муканов объединил 3 автобиографических повести «Детство», «Юность» и «Годы возмужания». Мальчик-певец, оставшийся сиротой в ауле. Затем подросток, который ищет пути к учебу в трудное время колчаковщины и гражданской войны. И, наконец, юноша-коммунар, воин отряда Чон, части особого назначения. Все эти герои книги – сам Сабит Муканов, выросший в известного писателя. Невыдуманные факты и подлинные встречи благодаря мастерству рассказчика оживают на страницах его трилогии. Роман Сабита Муканова «Светлая любовь» произведение относят к жанру историко-революционного романа. Между тем, это роман не столько о революции, сколько о судьбе человека в переломный момент истории. Это книга о том, как судьба человека зависит от внешних обстоятельств и изменяется вопреки его желаниям и стремлениям. К тому времени уже известный писатель Сабит Муканов показал именно собственное видение проблемы судьбы человека в потоке истории. Міржақып Дулатұлы қазақтың аса көрнекті ағартушысы, қоғам қайраткері, жалындап тұрған ақыны, жазушы, жалын көсемсөз шебері, Алаш партиясын, Алаш автономиясын, Алашорда үкіметін құрушылардың бірі. Халқымыздың ұлы перзенті, ұлт болашағын аңсаған көрнекті ақын, жазушы Міржақып Дулатұлының шығармашылық мұрасы мәнді де маңызды. Осы 6 томдық шығармалық жинағында баспасөз жарық көрген және оқырмандарға белгісіз еңбектері енгізілді. Солардың ішінде ақындық өнері мен прозалық еңбектері, ағартушылық бағыттағы еңбектері, көп жылдық мұғалімдік тәжірибесі негізінде жазылған оқу құралдары,
оның журналистік қызметінде маңызды орын алатын тұрақты тақырыптар. Сондай-ақ Міржақып Дулатұлына қатысты тарихи маңызы зор құжаттар мен хаттардың факсимилесі, тағы басқа деректі құжаттар осы 6 томдық шығармашылық жинағында орын алды. Бірінші томға Міржақып Дулатұлының Оян қазақ, Азамат, Терме өлеңдер жинақтары, жеке жинаққа кірмеген өлеңдері, Бақытсыз Жамал романы мен Балқия атты пьесасы және әңгімелері енгізілді. Тұңғыш Бақытсыз Жамал атты романында бүкіл қазақ әдебиетіндегі әйелдердің бас еркі, қоғамдағы жағдайы туралы елеулі көркем ретінде туынды жазылған.